Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мен Әбдіманапов Мейірхан. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қазақстандықтар. Мен Қазақстан азаматы Қайынбаев Ерқанат. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мен Ахметов Ролан, Алматы қаласының белсендісі. Сабаншиев Еркен, гражданин Республики Казахстан. Қоғам белсендісі Құрбанов Маратты кеше 15 сәуірде рұқсат қағазына қарамастан, оның семьясының жағдайына қарамастан 15 тәулікке абақтыға жапты. Сендердің шығарып отырған шешімдерің толығымен заңсыз. Себебі ол үйінде жалғыз нан табушы азамат. Сондықтан ол азаматты дереу босатуларыңызды талап етемін. Требую, чтобы вы его немедленно освободили. Марат Құрбановқа бостандық. Шығарған үкімдерің күшін жоюыңды талап етемін. Алға, қазақстандықтар, алға, Көше партиясы.